Спорт саңлақтарына сая болған сарарқа, жеңіс жолындағы күрес, бап пен бақтың айқасы. Ел үмітін арқалаған дарабоздардың дара жолы бүгінгі арнайы бағдарламада. Тек қана чемпионымыз бәріне қол жеткізіп отыр деп ойлаймын. Алдағы 2020-да өтетін Токиода олимпиадаға жолдама алу басты мақсатымыз. Футболисты постарались и успели выйти в Лига чемпионов. Он жыл бұрын арқа төріндегі жас қалада дәл осындай спорттық қалашық пайда болады деп ешкім ойламаса керек. Алайда қысқа мерзім ішінде бұл жерде Астана Арена, Алау Мұз Сарай және Сарыарқа велотрегі бой түзеді. Сондай ақ халық арасында Барыс Арена атанып кеткен Алып Мұз Сарай да былтыр қолданысқа берілді. Бұл қалаға мұз сарайға жет болды. Себебі 2000-ші жылы салынған Қазақстан спорт кешені әуесқой спортшыларға арналған еді. Оның үстіне құрлықтық хоккей лигасының талаптарына сай келмейтін. Ал бұл сарай әлемдік деңгейдегі кез келген жарысты қабылдауға дайын. Сыртқы сәулеті сүйсіндірерлік кешенің ішкі құрылымы да керемет. 86 мың шаршы метрді алып жатқан нысан 11 жарым мың адамға лайықталған. Тіпті құрлықтық хоккей лигасының арнайы комиссиясы мұз сапасы мен көрермен жайлылығы үшін барлық жағдай жасалғанын ескеріп, лигадағы ең үздік сарай деп те баға берген болатын. Бір сөзбен айтқанда, Астанадағы кешеннің еш баламасы жоқ. Популярность хоккея растет. Соңғы кездері хоккейге деген қызығушылық өте жоғары. Бұған дейін матчтар өткен Қазақстан спорт сарайында адамдар сыймай қалатын. Ал жаңа кешен ашылғалы мұнда көрермендер екі есе көп келе бастады. Жанкүйерлер тіпті мына залға сыймайтындай жағдайға жетсек, үлкен LED экрандар арқылы хоккейді сырттан тамашалауына болады. Заманауи технологиялармен жабдықталған мұз сарайында хоккейден бөлек баскетбол, волейбол тіпті концерттік шаралар өткізуге де болады. Барлық техникалық құрылғылар тек бір орталықтан басқарылады. Сондай ақ қуат көзін үнемдеу жағы да ескерілген. Арена толықтай жарық диодты шамдармен жабдықталған. Жылу үнемдеу мақсатында да инновациялық технологиялар пайдаланылады. Жалпы фрикулинг жүйесі арқылы энергия көзін 50% үнемдеуге болады. Көп функционалды мұз сарайы 3 блоктан тұрады. Негізгі арена, жаттығу айдыны және 50 метрлік бассейні бар су стадионы. Сондай-ақ онда су добы, синхронды жүзу сияқты спортпен айналысуға мүмкіндік бар. Алып сарайдың жанындағы мына айдын хоккейшілердің жаттығу залы. Ересек спортшылармен бірге мұнда жас балалар хоккейдің қыр-сырын меңгереді. Қалалық спорт басқармасының мәліметінше жалпы жастар арасында спортқа деген бетбұрыс жаман емес. Бүгінде қала бойынша 13752 бала спорт мектептерінде тәлім алады. Жастар ең көп баратын спорт түрі ол хоккей. Бұл спортпен 1400 бала айналысады. Сондай-ақ шаһарда 25 теннис корты мен 9 хоккей алаңы бар. Оның барлығында үздіксіз жаттығу жұмыстары жүріп жатыр. Ал бұл Барыс Арена жанындағы жаңадан ашылған 50 метрлік бассейн. Қазірде мұнда синхронды жүзден Қазақстан құрамасы жаттығып жатыр. Болашақта дәл осы сарайда әлем чемпионатына бастап түрлі деңгейдегі халықаралық турнирларды өткізуге болады. Қалада қазір 25 құрылымдық бөлімше, 10 спорт мектебі, 7 спорт клубы және 4 ірі спорттық ұйым жұмыс істейді. Аталған 10 мектепте спорттың 76 түрінен 13 мыңнан астам бала жаттығады. Өткен жылы тұңғыш рет кәрі құрлықтың басты футбол додасы Чемпиондар Лигасының топтық кезеңіне шыққан Астана командасы Еуропаны дүр сілкіндірді. Елордалық Аладоп тарландары алғаш рет мәртебелі турнирға жолдама алып қана қоймай, Астана Арена стадионында да өткен барлық кездесуде жеңіліс тапқан жоқ. Бұл тарихи жетістікке жетелеген болгариялық маман Станимир Стойловтың ерен еңбегі. Не так просто выйти в Лига чемпионов. Чемпиондар лигасына шығу оңай шаруа емес. Менің ойымша өткен жылы біздің футболшылар керемет ойын өрнегін көрсетіп, лайықты деңгейде ойнады. Жалпы Қазақстан футболын түсінетін адам топтық кезеңге шығу қандай қиын екендігін айтпаса да біледі. Осы тамаша нәтиже елдегі жас футболшыларға үлкен жігер мен үміт сыйлауы тиіс. Сол тамаша жетістіктерден кейін білікті бапкерді Қытай, Біріккен Араб Әмірліктері тіпті өз отанындағы клубтарда шақыртқан болатын. Алайда Астанаға ең бастысы сенімділік сыйлаған жаттықтырушы Қазақстанда қалатынын мәлімдеді. Айтуынша елдегі футболды дамыту үшін инфрақұрылымның маңызы зор.
самый важный инвестиция это инфраструктура. Егер Қазақстан футболды дамытқысы келсе, инфрақұрылымға қаражат бөлуі тиіс. Футбол инфрақұрылымы өте күрделі мәселелердің бірі. Өкінішке орай Германия, Англия сынды елдермен салыстырсақ, біз 50 жыл артта қалып келеміз. Мен әрдайым бюджеттің қысқарғаны туралы естимін. Егер футболға қаражат бөлінбесе, бұл ойынның дамуы туралы сөз қозғауға болмайды. Иә, Еуропа мен Қазақстанның футбол деңгейін салыстыру әзірге ертерек. Алайда Астана атын жарты әлемге шығарған футболшылар биылда елордалық жанкүйерлерге жарқын жеңіс сыйлауға дайын. Когда Астана начала играть Лига чемпионов или Астана мен өзге де қазақстандық клубтар Еуропада ойнаған мезетте стадионға адамдар лық толады. Көбі балалар мен жасыл алаңдағы тамаша ойынға куә болады. Футбол мыңдаған адамды бір-бірімен жақындастырып, керемет көңіл сыйлайтын ойын. Теннистен Қазақстан құрамасы әлемдік рейтингте 12-ші орында тұр. Бұл посткеңістік елдер арасындағы үздік көрсеткіш. Салыстырмалы түрде алатын болсақ, теннис державасы саналатын Ресейдің өзі бұл рейтингте 21-ші орында. Бұл әрине біздің теннисшілердің халықаралық аренадағы ерен жеңісінің арқасы. Үлкен дулыға аясындағы доданы жеңбесе де қазақстандық теннисшілердің қарымы мықты. Дэвис Кубок аясында азуын айға білеген Швейцария, Австрия және Италия сынды құрамалар біздің команданың шеберлігін ұмыта қойған жоқ. Бүгінде даңқты теннисшілердің ізбасарлары да жетерлік. 8 жыл бұрын саны 500 болса, бүгінгі саны ол 3000 адам. Ол әрине 6 есе үлкен, оның бәрін біз көтердік, көбейттік. Ол әрине нәтижеге де байланысты. Себебі бізде бұқарлық спортқа айналдырсақ осы теннисті, әрине нәтижеде шығады. Себебі әр аймақта осы кішкентай дарын ойыншыларымыз бар екенін біз көріп тұрмыз. Талантты өрендердің бағын ашып, шеберлігін шыңдайтын әрине бапкер. Білікті маман әр кезде де сұранысқа ие. Теннис федерациясы осы бағытта талмай еңбек етіп жатыр. Біріншіден бапкерлеріміз санын көбейту керекпіз. Ол бапкерлерге білім беру керек. Әр воркшоп, семинар арқылы ол бапкерлерді шетелге жіберіп, енді танымалы академияларға, танымалы үлкен нәтиже көрсеткен бапкерлермен жұмыс істеуге. Бір кездер үлкен теннистек ақсүйектер ойын деп саналған. Алайда ол көзқарас осы кезде түбегейлі өзгерген. Мысалы, бағасын алатын болсақ, бір айына тенниспен айналысу осы Астана қаламызда күнделікте 13500 теңге. Кейбір аймақтарда бізде одан да арзан, мысалы Шымкент қаласында айына 6000 теңге. Теннистен бөлек бүгінде халық арасында қазақ күресі кеңінен қолдау тауып отыр. Биыл 6-шы мәрте ұйымдастырылған Қазақстан барасы турнирі жылдағыдай барлық сән салтанатымен өтті. Төл өнеріміз қайта түлеп, Астана төрінде бура санды батырларымыз бар өнерін ортаға салды. Кеше ғана Қазақстан барысы турнирінде қарсылас шыдатпай, 3-ші мәрте бас бәйгені жеңген бейбіт Ыстыбаев төрелікте темірдей тәртіп болғанына дән риза. Енді ең басты тәртіп, бізде қазақ күресінде тәртіп болмайтын. Енді сол қазір тәртіпті қойып отыр. Енді бұрында бірі мияқтан шығып, бірі мияқтан шығып судья мелесі ондайлар болатын еді ол. 10 жылда біз қазақ күресі қайрақта болды. Қазір айттым ғой, аспан мен жердей. Қазақ күресі қарқынды даму үстінде. Алайда төл өнерімізді халықаралық деңгейге көтеру үшін біраз тер төгуге тура келеді. Құдай қаласа ағаларымыз жұмыс істесе, олимпиада кірсек деген, кіргізсе деген армандамыз. Енді Құдай қаласа оған да өзіміз де атсалысып жұмыс істейміз деп ойлаймын. Соңғы кездері спорттағы саңлақтарымыздың басына допинг дауы арылмай қойды. Биыл Қазақстан барысына қатысушы палуандардың төртеуінен мильдони табылып, жанкүйерлер мен бапкерлерді біраз әуреге салып еді. Абырой болғанда 4 спортшының үшеуі турнир алдында ақталып, жарыстан шет қалған жоқ. Витаминді спортсмендер андай психология тұрғыда ойбай осыны ішсем, мықты болып кетемін, осыны ішсем не сондайды құрту керек та. Мен енді осы оққайдын енді өзім бір дәрі де ішпеймін, бас ауруына дәрісін ішпеймін, тек қана өзіміздің ұлттық жаңа қымыз болса қымыз, шұбаты болса шұбат, етін жеп, одан басқа бізге витамин керек жоқ деп ойлаймын. Қазақстан бокс мектебі әлемге Василий Жиров, Геннадий Головкин, Серік Сәпиев сынды талай дүлдүлдерді сыйлады. Бүгінде солардың ізін жалғастырушы талантты жастар да жетерлік. Тіпті балаларын боксқа беретін ата-аналар да жылдан жылға артып келеді дейді бапкерлер. Жас өрендерден бөлек бокстың қыр-сырын меңгергісі келетін ересектер де жетерлік. Садриддин Махметов Астана орталығындағы осы залда 7 жыл жаттыққан.
Бапкердің ақыл кеңесін бойына сіңірген ол бірнеше жылдан бері 69 келіде елорда намысын абыроймен қорғап жүр. Мақсаты анық, болашағы жарқын. Ең басты осы чемпионат Қазақстаны. Қазақстанды 4 рет жеңдім. Осы Мұстафин Мәулет ағайым деген цель қойып, сол Қазақстан енді алда Құдай қаласа чемпионат мира. 18 жастағы былғар қолғап шебері Головкиннің сара жолын жіті қадағалап отырады. Тіпті болашақта Гинаның жетістігін қайталауға ниетті. Құдай қаласа осы 2020-да олимпиадаға цель қойып отырмыз. Сол олимпиадада кейін Құдай қаласа Головкин ұқсап профиға алсамыз деген үміттеміз. Қала бойынша Садриддин сияқты спортты сергеткендер саны еселеп артуда. Спорт денсаулық кепілі. 2015 жылы Астана бойынша бұқаралық спортпен 191 мың адам айналысқан. Ал 2014 жылы 182 мың. Яғни жыл сайын салауатты өмір салтын ұстанатын азаматтар саны 4.7%-ға артып келеді. Елкіндігі елорда намысын жыртып жүрген бұл жігіттерге бүгінде барлық жағдай жасалған. Бокс саласында өте өзгерістер көп. Қаншама зал ашылды, жақсы залдар ашылды. И жағдайдары жасап жатыр. Тұрмысамыз әлем чемпионына, олимпиада чемпионы соған шығаруға балалар. Дегенмен спорт және дене шынықтыру басқарма басшысы бүгінде қысқы спорт түрлерінде шешімін таппай тұрған мәселелер барын да алға тартты. Өкінішке орай елімізде мәнерлеп сырғанау спортының мамандары жетіспейді. Алайда біз түрлі тренингтер мен семинарлар өткізіп, Ресейден жаттықтырушыларды шақырып тұрамыз. 4 жылда бір келетін байрақты бәсеке олимпиада ойындарына да аз қалды. Бағымен бабы қатар шапқан астаналық спортшылар бұл сында да алдыңғы қатарда. Бүгінде лицензия алу бойынша біздің қала 2-ші орында келеді. Астана қоржынында 18 жолдама. 1-ші орында әзірге оңтүстік қазақстандық спортшылар. Соңғы бірнеше жылда Астана тек еліміздің саяси орталығын емес, сондай-ақ әлемдік спортшылардың сүйікті шаһарына айналды. Бас қаламыз дзюдодан және әйелдер арасында бокстан әлем чемпионатын абыроймен өткізді. Спорттағы саңлақтарымызға сая болған сарыарқа әлі де талай. Дүбірлі доданы қабылдайтын анық.